Өрт сөндіру бөлімшелері жетіспейді, ал техникалардың тозығы жеткен. Бұл қордаланған мәселенің төтеншеліктер өңірге сапармен келген Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар вице-министрі Мереке Пішенбаевқа жолдады. Сондай-ақ ол өңірдегі өрт сөндіру бекеттеріне барып жағдайдың мән-жайын білді. Кейін осы салада аянбай еңбек етіп жүрген құтқарушылар мен өрт сөндірушілерді марапаттады. Тақырыпты Ахан Иғлам жалғастырады. Облыста 140-ға жоқ өрт сөндіруге арналған техника бар. Оның 22-сі нөмірі 1-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөліміне тиесілі. Десе де барының тең жартысы ескі. Жұмыс сапарымен келген Мереке Пішенбаев осы мекемеге бас сұғып төтеншіліктердің мәселесіне құлақ түрді. Жергілікті атқамінерлердің айтуынша, биыл облыстық төтенше жағдайлар департаментіне 1 миллиард қаржы бөлінбек. Бұл қаражатқа жаңа көліктер мен жабдықтар сатып алынады. Бұдан бөлек қалада 3, ал аудандарда 4 жаңа өрт сөндіру бөлімшелерін ашу жоспарланып отыр. В данное время сейчас акимат. Бізге жергілікті әкімдік 4 гектар жер учаскесін бөлуде. Бұл аумақта тек өрт сөндіру бөлімшесін ғана емес, оқу полигонында салыну жоспарда. Сондай-ақ Исатай ауданы Ақыстау елді мекенінде құрылыс жұмыстары жүруде. Осы жылдың соңында қолданысқа беріледі деп күтілуде. Сондай-ақ министр төтенше жағдайлар департаментіне ту табыстау шарасына қатысты. Айбын, арнамыз бен ерліктің нышаны саналатын туда Мереке Пішенбаев облыстық төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Сәбит Битаевқа салтанатты түрде табыстады. Осы тұлмен сіздерді бұл рәсіммен құттықтаймын. Отбасыларға жақсылық амандық тілеймін. Еліміз тыныш болсын. Төтенше жағдайлар аз болсын. Осы да жетпей болсын. Жиын барысында сонымен қатар осы салада ұзақ жылдар бойы аянбай еңбек етіп келе жатқан бір топ құтқарушылар мен өрт сөндірушілерге пәтер кілттері мен Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 30 жыл мерекелік медалі мен облыс әкімінің алғыс хаттары берілді. Атырау облысы төтенше жағдайлар департаментіне туын тапсыру рәсімі сөзсіз министрліктің дамуындағы тарихи кезең болатынын және сіздің қызметіңіздің тиімді жұмыс істеуіне қосымша ынталандырулар тудыратынын тағы да растап кеткім келеді. Салтанатты шара жергілікті өнерпаздар мен төтеншіліктердің ұйымдастыруымен өткізілген концерттік бағдарламаға ұласты. Ахан Иғлам, Айбек Ғалымов, жаңалық қызметі.